Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабағымызды бастайық. Бүгін сіздермен математикалық сауаттылық нұсқа талдауының 9-шы нұсқасын талдайтын боламыз. Бірінші сұрақ. Сіздер сұрақтарыңыз болса, пікірлеріңіз болса, комментарийге жазып қалдырыңыздар. Каналымызды қолдап тіркелуді ұмытпаңыздар. Кестеде хауыздағы судың температурасының тәулік барысындағы өзгерісі берілген. Судың температурасы беріліпті. Таңертеңнен кешке дейінгі судың температурасының өзгеріс ауқымын табыңыз дейді. Қараңыздар, таңертеңнен кешке шейін. Таңертең дегеніміз мынау 22 градус, кеш дегеніміз 25 градус екен. Өзгеріс ауқымы дегеніміз осы берілген аралық бар ғой, мынау аралықтағы ең үлкен градус өлшем мен ең кіші градус өлшемнің айырмасы. Сол бізде өзгеріс ауқымы дегеніміз. Демек, ең үлкені қанша градус? 28 градус. Мынау түс кезінде 28 градус екен. Одан азайтамыз. Ең кішісі 22 градус таңертең. Сонда бізде азайтсақ 6 градус шығады. Демек, өзгеріс ауқымы 6 градус нұсқасы. Көрдіңіздер, түсінсеңіздер, оп-оңай. Екінші сұрақ. Қорапта 180 әртүрлі түсті шар бар. Қораптан қарамастан ақ шар алу ықтималдылығы 0,105-ке тең. Қорапта қанша ақ шар бар екенін табыңыз дейді. Қайрат Нұртас деген формуланы сіздерге үнемі айтамын. Мен сабақтарымды көріп жүрсеңіздер, ықтималдылық табу Қайрат Нұртас КН деген формула, керегін жалпыға бөлеміз. Бізде қараңыздар, ықтималдылық беріліп қойған 0,105 деп дайын тұр. Тең болады. Бізге керегі ақшар. Қанша ақшар бар екен? 180 әртүрлі түсті шар бар. Жалпы n-нің орнына 180-ді қоямыз. Демек, ақшар бізге керегін табуымыз үшін ақшарды қанша екенін табу үшін 180-ді берілген ықтималдылыққа көбейтеміз. Сонда бізде көбейтсек 9 шығады екен. Жауап 9. Бірақ нұсқалардың бір жеріне қате кеткен сияқты. Жауабы 9 деп тұр. Немесе берілгенде ма? Үшінші сұрақ. 1-ден 40-қа дейін нөмірленген жетондар қапқа салынған екен. Қарамай алғанда жетонның бір ғана 3 цифры кездесетін санмен нөмірленген болу ықтималдылығын табыңыз дейді. 3 цифры кездесетін, бір ғана 3 цифры кездесу керек екен. 1, 2, 3 деген сан. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 деген сан. 13. Бір ғана 3 цифры кездесу керек. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 деген сан. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 деген сан. 30. Сосын 31 деген сан. 32 деген сан. Сосын 33 кірмейді, себебі бір ғана 3 цифры кездесу керек. 34, 35, 35 кіреді, 36 кіреді, 37 кіреді, 38 кіреді, 39 да кіреді. Болды, 40 болды, 3 цифры жоқ ол жерде. Жалпы 40
бағанағы ықтималдылық табуды бастаймыз қайрат нұртас деген формуламен. Бізге керегі қаншау? Мынау 3 цифры кездесетін қанша сан бар есептейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 дана екен. Жалпы 40 жетон бар, иә? 4-ке қысқартсақ, мынау 10 болады, мынау 3 болады. Жауабы 3 бөлінген 10. Б нұсқасында екен жауабы. Келесі сұрақ. Кестеде плюс амалы бойынша кейбір нәтижелер берілген. Кестені пайдаланып А плюс Б плюс С өрнегінің мәнін табыңыз дейді. А плюс Б, қараңыздар. А плюс Б тең 14-ке. А мен Б-ның қиылысқан жері де. Б плюс С 10-ға тең. С плюс Б, А плюс С. Бізде 16-ға тең. Үшеуін қосайықшы. Қоссақ 2А плюс 2Б плюс 2С. 14-ке 16-ны қоссақ 30, оған 10-ды қоссақ 40. Демек, барлығын 2-ке бөле салайық. Сонда А плюс Б плюс С тең 20. Демек, жауабы Д нұсқасында тұр. 4-ші сұрақ өз мәресіне жетті. Келесі 5-ші сұрақ. Бірінші сөредегі кітаптың саны екінші сөредегі кітаптың санына қарағанда 5 есе көп. Бірінші сөре, екінші сөре. Демек, екінші сөредегі кітаптың саны X болса, бірінші сөредегі 5 есе көп болғандықтан, есе сөзі болғандықтан 5x болады. 5 көбейген x та 5x болады. Енді бірінші сөреден 12 кітапты алып дейді. Бірінші сөреден уже қазір теңдеу құрастыруды бастаймыз. Бірінші сөредегі 5x бізде. Содан 12 кітапты алатын болсақ, азайту минус 12. Демек, ол екінші сөреге қойғанда, демек, екінші сөреге апарып қойдық қой. Екінші сөре x қой. Соған бағана 12 кітапты апарып қойдық. Қостық. Сонда сөредегі қойғанда кітаптар саны теңесіпті. Осындай теңдеу пайда болды бізде. Алғашында екі сөреде қанша кітап болған? Давайте теңдеуді шешейік. Бұндай теңдеуді шығару үшін айнымалы, яғни әріпі бар, яғни x-імізді сол жаққа, сандарымызды оң жаққа өткізіп шығарамыз. 5x орында қимылдамай тұр, сол жақта, иә? Мынау x теңдіктің оң жағында тұрғандықтан, бұл таңбасы плюс болғандықтан, теңдеудің сол жағына минус x болып өтеді. Тең дегенді қоямыз, мынау теңдеуді. Оң жақта итак 12 деген сан тұр. Ал мынау сол жақтағы минус 12 деген санды бұл жаққа плюс 12 қылып ауыстырып өткіземіз. Енді теңдеулерді бұлай шығарып атқан кезде, оңдан солға, солдан оңға өткізіп атқан кезде, таңбалары қарама-қарсы болып өтеді. Енді 5x-тен x алсақ 4x болады. Тең 12-12-ні қоссақ 24. X тең 24-ті 4-ке бөлсек 6. Демек, алғашында екінші сөреде қанша кітап болған? X-іміз
6-ға тең болды, жауап 6. Қараңыздар оқушылар, екінші сөреде деп сұрағандықтан 6 деп белгіледік. Ал егер алғашында бірінші сөреде қанша кітап болған деп сұрайтын болса, біз 5-ті 6-ға көбейтіп 30 деген жауапты белгілейтін едік. Бізден 6 деп сұрап тұр. Кей тапсырмаларда бірінші сөре мен екінші сөреде кітаптар санының қосындысын тап дейді. Ол кезде 30-ға 6-ны қосып 36 деп белгілейміз. Айырмасын тап дейді. Оны да солай белгілейміз. Тоқтап қалдық. Жанұяда 4 бала бар. 6-шы сұраққа көшейік оқушылар. Олардың үшеуі сәйкесінше ең үлкеннен 8, 6, 2 жасқа кіші және әр баланың жасы жай санмен өрнектеледі. Төмендегі жауаптардың ішінен ең кішісінің жасын табыңыз дейді. Демек, балалардың жастары жай сандар, иә? Жай сан дегеніміз қандай сандар еді? Тек өзіне ғана бөлінетін сандар. Бірге және өзіне бөлінеді, болды. Демек, ең үлкен баланың жасы x-ке тең болса, қалған балалардың жастары келесі x минус 8-ге тең. Мынау баланың, келесі баланың жасы x минус 6-ға тең. Келесі 4-ші баланың жасы x минус 2-ге тең. Демек, ең кіші баланың жасы қайсы болады? Логично қарасақ, мынау x минус 8 дегеніміз мынау x минус 8 дегеніміз ең кіші баланың жасы, иә? Ең кіші баланың жасы болады. Сонда біз нұсқалармен тексерейік енді. Қараңыздар. Біріншісі 3 деп тұр, иә? X минус 8 тең 3 болса, мысалға, бірінші А нұсқасымен тексеруді бастаймыз. X минус 8 ең кішкентай баланың жасын тауып жатырмыз. 3 жас дейік, иә? Сонда X-іміз тең қаншаға болады? 11-ге. Көріп тұрсыздар ма? 11 шықты, иә, міне жай сан шықты. Ең үлкен баланың жасы 11, мынаныкі 3. Келесі баланыкін табып көрейік. 11-ден 6-ны азайтамыз. 5, иә? 11-ден 6-ны азайтсақ 5. 11-ден 2-ні азайтсақ 9. Жазып берейін ба? 11 минус 6 тең 5. Шығып тұр міне жай сан. 11 азайту 2, 9 жас. Жоқ, болмайды екен. А нұсқасы болмайды. 9 жас шығып қалды. 9 болмауы керек. 9 жай сан емес, себебі 1-ге 3-ке бөлінеді. Сондықтан бұл жай сан емес. Б нұсқасын тексерейік. X минус 8 тең 2 деген нұсқа тұр. X тең 10. Бұл да емес. 10 шығып қалды. Жай сан шығу керек. Үлкен баланың жасы 10 шығып қалды. Бұл жай сан керек бізге. С нұсқасы. 7 деген жауап. X минус 8 тең 7. X тең 7-ге 8-ді қоссақ 15.
уже бұл да емес. 15-те жайсан емес, автоматически алмаймыз бұны. 15 себебі 3-ке бөлінеді, 5-ке бөлінеді. Д нұсқасын тексерейік, сол ғана қалып тұр. Х минус 8 ең кіші баланың жасы қаншаға тең? 5-ке деп көрейік. Х тең 13-ке шығып тұр міне. Ең үлкен баланың жасы 13 жайсан шықты. Басқаларын тексерейік. 13-тен 8 алсақ 5. Сосын 13-тен 6-ны алсақ, келесі баланың жасын тауып жатырмыз оқушылар, иә, түсініп жатсыздар, иә. Түсінбесеңіздер қайталап артқа жылжытып көріңіздерші. 7. 13-тен 2-ні алсақ 11. Міне қараңыздар. Балалардың 4 баланың да жасы шықты. 5, 13, 7, 11. Төртеу де жайсан. Демек Д нұсқасы екен. Келесі сұрақ. Қағаз бетіне 5 түзу жүргізілді. Қағаз беті ең көп дегенде неше бөлікке бөлінетінін табыңыз дейді. Қараңыздар, жазықтықта n түзу арқылы ең көп бөлікке бөліну формуласы деген мынандай затты естігенсіздер ме? Осы бар. Осы арқылы шығара саламыз осындай сұрақтарды. Өйткені көп оқушылар шатасып кетеді. Мына жерде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 деген жауаптар береді көп оқушылар. Сондықтан мынандай формуланы жаттап алыңыздаршы. n плюс 1. Осыған қоя саласыздар болды. Көп оқушыларға дайын формуланы қоя салған оңай ғой. Неше бөлікке бөлінетін табу үшін бізде n тең 5-ке тең. Демек, шығаруды бастайық. n тең 5, 5 плюс 1, 2 плюс 1. 5-ке 1, 6, 6 жердегі 5-іміз 30. Тең 16. Жауабы да дейсаған еді. 16 бөлікке бөлінеді екен. Немесе бұлай қағаз алып 5 түзу жүргізіп көріңіздер, мысалға 1-2 бөлікке бөлінеді, сосын тағы 3 қосылады, солай бөлесіздер. Келесі 0, 2, 4, 5 цифрларын пайдаланып, бір рет цифрлары болмайтындай 4 таңбалы неше сан құрастыруға болады? Қараңыздар, бірінші орынға мыңдықтар, иә, 0-ден басқа 3 цифр келеді, иә, 2, 4, 5 деген. Екінші орынға 0-ді қоймаймыз қой, бірінші орынға 4 таңбалы сан жазуымыз үшін 0-ді қоймаймыз. Бірінші орынға 3 цифрны қоямыз. 2, 4, 5 деген. Сосын екінші орынға қалған 3 цифр келеді. Тағы да мынау. Үшінші орынға қалған 2 цифрды қоямыз. Төртінші орынға қалған 1 цифрды қоямыз. 9, 18. Сонда 18 деген жауап бізде дұрыс болады екен. 18 4 таңбалы сан құрастыруға болады. Цифрлары бірдей болмайтындай. Мысалға 5024, 5042, 2045 деп құрастырамыз. 1, 3, 6, 11, 18, 29 сандар тізбегінің 7-ші мүшесін табыңыз дейді. Осы жерде видеоны дәл паузаға қойып, мұқият өздеріңіз ойланып көріңіздер. Бірге, мен жалғастырайын, бірге 2-ні қосып жатыр. 3-ті шығарды. Келесі. 3-ке қаншаны қосты? 3-ті қосты. 6 шықты. 6-ға қаншаны қосты? 5-ті қосты. 11 шығарды. 11-ге қаншаны қосты? 7-ні қосты, иә, 18 шығу үшін.
18-ге 11-ді қосып тұр. 29 шығарды. Енді біз ойлана келе 29-ға қаншаны қосуымыз қажет, оқушылар? Қараңыздаршы, не қосылып тұр? 1, 2, 3, 5 тақсандар да емес, жұпсандар да қосылып жатқан жоқ. 2 еселенгендер де қосылып жатқан жоқ. Бізге қосылып жатқан сандар жай сандар, иә? Тек өзіне ғана және бірге ғана бөлінетін сандар. Келесі жай сан қандай сан сонда? 11-ден кейін 12 болмайды. 12 себебі 2, 6, 4-ке бөлінеді. 13 деген сан. 29-ға 13-ті қоссақ, 42 деген Д нұсқасында екен. Келесі сұрақ. Бір жылқыны 5 қойға, ал 2 қойды 3 ешкіге айырбастайды. 4 жылқыны неше ешкіге айырбастайды екен? Бір жылқымыз 5 қойға айырбастайды екен. 2 қойды 3 ешкіге айырбастайды екен да. Сонда 4 жылқыны неше ешкіге айырбастайды? Демек, 4 жылқымыз қанша қой болады, оқушылар? 4 жылқы тең болады 4 жердегі 5-іміз 20 қой. 20 қойға тең. Демек, 20 қойымыз қанша ешкіге айырбасталады? 2 қойымыз егер 3 ешкіге айырбасталса, 3 ешкіге айырбасталса, осы жерден x-ті табамыз. Пропорция. X-тің қарама-қарсы бетінде 2 тұр, бөлеміз астына. 20 мен 3-тің көбейтіндісін жазамыз. Сонда 60-30 ешкі екен. Жауабы Д нұсқасы. Оқушылар, осымен біз 9-шы нұсқаны талдап біттік. Назар қойып тыңдағандарыңызға, көргендеріңізге рахмет. Сұрақтарыңыз болса, пікірлеріңіз болса, комментарийге қалдырыңыздар. Қымбатты оқушылар, алдағы ұбт-ларыңызға, барлықтарыңызға сәттілік. Алған білімдеріңіз қайырлы болғай. Каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар. Келесі сабақтарда жүздескенше.